әйгілі МиГ-29, төртінші буынға жататын майдан шептік жойғыш ұшағы. Әуедегі жауды басып алуға бағытталған жоғары маневрлі айлакер техника. Зымыран бірінші рет атып тұрмын, ол болмаған үлкен оқу болды. Жермен түстес Су-25 шабуылдаушы әскери ұшағы. Халық арасында «Құзғын» деген аты бар. Көздеген жемтігін аяусыз құртуға дайын. Сонау 1975 жылы алғаш көкке көтерілгенмен, Ауғанстандағы соғыста 60 мыңнан астам әскери тапсырманы орындау арқылы әбден сынақтан өтіп, талай мәрте жетілдірілген. Сөйтіп өзінің өміршеңдігін дәлелдеген қарт әрі кәнігі техника. Шатын танк дейді. Кәдімгі бронясы бар, мүмкіншілігі көп. Сынағы дәл тигізу көрекіз біз. Және айтады ғой, безопасный расстояние дейді ғой. Өзіміздің қауіпсіздігімізді де сақтау керек. Бұл жауынгер техникалар әскери тапсырманы орындауы тиіс. Бүгін шешуші күн. Әзірге ұшақтар көкке көтерілуге дайын емес. Біздің инженерлік құрам бар. Кәдімгі дәрігері сияқты. Ақаулары болса, емдеп, тез-тез жөндеп тастайды. Емдік процедураларын әрине инженер-техниктер жасайды. Бұл жауапты іске олар ұшақ көкке көтерілместен 3 сағат бұрын кіріседі. Бір ғана МиГ-29 жойғыш ұшағын жауынгерлік ұрысқа дайындау үшін 4 топ жұмылдырылады. Бірінші топ ұшқыштың маршруттық бағдарламасына сай жанармай, оттегі бақтарын толтырып, ұшқыштың алдындағы аспап құралдар панелін дайындаса, екінші топ борттағы жазбаларды тіркеуге, сақтауға бағытталған сандық жүйені іске қосады. Радиолокациялық жабдықтарды да тиесілі мамандар жан-жақты тәптіштеп тексеріп алады. Жалпы связной, навигационный, локационный болып неге бөлінеді? Мысалға, бағанаға айтып отқандай, связнойға кіретін радиостанциямыз RB-62, сосын самолетный переговорный устройство дейді. Мысалға, ұшқыштар бір-бірімен сөйлесу үшін қажет нәрсе. Және де речевой информатор дейтін бар. Мысалға, аспанда ұшып жүргенде авариялық жағдайды алдын ала хабарлайтын құрылғы. Навигациялық құрылғыларды айтатын болсақ, мысалға, жердегі радиостанция мен біздегі тұрылған навигационный радио құрылғылардың барлығы бірге жұмыс істеу арқылы самолеттің қай жерде ұшып жүргенін, бүкіл координатасын, высотасын, скоростын бәрін бақылап отырады. Ең соңынан авиациялық қару-жарақ қондырылады. Осы учениеге біздің R-73 ракетасын қолданып отыр қазір. Ол тек қана воздушный цельге арналған ракета. Кіші дистанцияның ракетасы, дальнисті 40 км-ге дейін, 40-30 км-ге дейін. Ыстық температураға өзі тауып барады. Тепловой головка самана береді. Су-25 шабуылдаушы ұшағының мақсаты жердегі нысанды жою болғандықтан жарақтандырылуы сәл өзгеше. Бұның негізгі қарулары өте көп деп айтам. Міне алдарыңызда мысалы көп тұстар B8 блогы жатыр. Бұған басқарылмайтын неуправляемый ракета дейді, сол ілінеді. Ол ар жақтағы ұшақтарды қарасаңыз H-25 бағытталатын ракеталары ілініп тұр. Әуе жер бағытындағы ракеталарына жатады. Жердегі қатты қорғалған танкі, мысалы, дзот, соларды жоюға немесе
жаяу әскерлер немесе автоколонналарды жоюға өте көмектесетін қарулардың түріне жатады. Жауынгер техникалардың бауырына қуатты зымырандар тастай байланды. Олар өз миссиясын орындауға сақадай сай. Ал ұшқыш ше? Оларға қойылатын талап қандай? Денсаулығы мықты болу керек. Қазір стандарт сай бір күндік құнарлығы 7800 калория. Ұшқыштар өзгелерден екі есе артық ас ішеді. Денсаулықтары да мінсіз болуы тиіс. Әсіресе көру, есту қабілеттері және тыныс алу жолдары қатаң қадағаланады. Қазір 2 сағаттан ұшқыштар шуға дайын тұр. Қазір негізгі міндетім оларды медициналық тексерістен өткізіп, шуға рұқсат беру. Дайындық кезеңінің ең маңыздысы тапсырманы сәтті орындау үшін әскери есеп құру. Яғни жетіген әуе айлағынан 300 шақырымдық саршаған полигонына жетіп, сол жерде өтетін ауқымды атыс барысында нысаналарды жоюы тиіс. Бірінші тапсырма нысана тұрған жерге ұшып жету, ешкімге байқатпай, кішігірім биіктікке барып, 6-8 километр қалған кезде биіктікті өзіміздің керекті биіктігімізді тұрып 2800 метрде. 6 километрде жедегі нысанамен Х-25-мен атып көздерін жойды. Километр сағатына сонда жылдамдықпен ұшып, бұл жерге арнайы есептеген уақытта 33 минут 45 секундта өзінің жаңа құралдар арқылы нысанын табамыз зымыранға. Электронды түрде ұстап алып, көздеп, соны зымыранды сол әуе нысанына жібереміз. Ұшқыштар алдын ала нақты тапсырма алғаннан кейін оны мүлтіксіз орындау үшін жан-жақты топтық зерттеу жүргізеді. Мұны штурмандық әзірлік десе болады. Яғни баратын жердің әуе кеңістігіне барлау жасап, карта сызады. Нақты маршрут анықталғаннан соң, оған кететін уақыт секундына дейін есептелініп, ұшқыштың барлық қимыл координаталары белгілі болады. Тіпті қай жерде қандай маневр қолданатынын да болжамды түрде есептеп, өзінше стратегия құрады. Реакция, интеллект, математик, физик, аэродинамик. Былайша айтқанда, жан жақты болу керек. Әскери тапсырма айқын. Ұшқыштар атақты саршаған полигонына барып, қанатты тұлпарының қуатын көрсетіп, өздерінің шеберліктерін шыңдауы тиіс. Бұл әуедегі атысқа барлығы 5 авиациялық база мен 1 авиациялық оқу орталығы қатысуда. 48 бірлік авиациялық техника жұмылдырылған. Атап айтсақ, Талдықорғаннан Су-27, МиГ-27, Шымкенттен Су-25, МиГ-29, Қарағандыдан МиГ-31 ұшақтары, Астанадан Ми-8, Ми-171, Е-145 тікұшақтары қатысады. Барлығына тапсырма ортақ, өз нүктелерінен саршағанға жетіп, көктегі және жердегі нысаналарды жою. На саршаған полигонында жауынгерлік достастық 2015 1 сентябрьден 1 қыркүйекте басталды. Міне 25 қыркүйекте бүгін қорғаныс министрі көрсеттік оқу жаттығуын. Жауынгерлік тапсырма авиациялық базалар мен командирлар мен штабтарын өзен іс жұмыстарын және тәжірибелерін көтеру үшін сондай мақсат қойылды. Атаңызға айналған әйгілі саршаған даласы осы. Зымыранға қарсы қаруларды сынақтан өткізетін Еуразиядағы бірден бір жалғыз полигон. Бас қолбасшысының тапсырмасына сәйкес, қорғаныс министрі әуе қорғанысының дайындығы мен шеберлігін бағалауға осында келді. Ұшқыштардың да жауынгерлік әзірлігі мығым, тек соңғы дәстүрлі шара ғана қалды. Авиацияда көп ырымдар көп. Сен ұшаққа келесің, онымен сөйлесесің, жаны бар бір зат ретінде қарайсыз негізі. Сипалап, құшақтай жаздап, жағдайын сұрақ қоямыз. We'll be right back.
әуедегі нысана ретінде жарқылдағыш авиациялық бомбалар түсіріледі. Ал жердегі нысаналардың қашықтығы белгілі. Ұшқыштар мақсаттарын орындауға кедергі келтірген зенитті құрылғыларды орағытып өтіп, радиолокация радиусына түсіп қалмай, тапсырманы орындау тиіс. Алдымен Су-27 ұшағы әуеде барлау жасап, МиГ-31 әскери жойғыш техникасы ұрыс ауданын құрсаулау тиіс. Яғни басып алушы бұл ұшақ 800 шақырымға дейінгі әуе кеңістігін жаудан тазалап, аспан әлемін өз иелігіне алады. Келесі кезек МиГ-29 басып алушы ұшағында. Ол Су-27-мен әуе шайқасына түсті. Мақсат – ізіне түскен жау ұшағын адастырып, көкжиектен ытқып шығу. Бұл жерде ұтымды маневр керек, яғни мамандардың ептілігі сынға түседі. Арқан дейін жаңағы, вираж дейді ғой жаңағы, вираж деген жауынгерлік бұрылыс, және басқа тағы маневрлардың жаңағы қосындысы ретінде әскери әуе күресін көрсетеді. Әуе қорғанысын қамтамасыз ету тапсырмасына әуедегі қарсыластардың көзін құртумен қатар жердегі жаудың координаттарын анықтау кіреді. Бұл іс алдыңғы шептегі авиацияны бағыттаушыларға тапсырылды. Ми-17 тікұшағы барлау тобын байқатпай орнына сәтті қондырды. Бағыттаушылардың міндеті экипажға жерүсті нысаналар туралы нақты деректер беру. Бұдан кейін Су-25, Су-27, МиГ-27 ұшақтары жердегі нысандарға шабуылдады. Аталмыш жаттығу кезінде 8 жас ұшқыш алғаш рет басқарылатын зымырандардан оқ атып, тәжірибеден өтті. Сондай-ақ, құтқару-іздестіру жұмыстары, апатқа тап болған ұшқыштарды эвакуациялау машықтары пысықталды. Жердегі тұрған нысандар бәрін зымырандармен дәл көздеп түсірді жігіттер. Ойдағыдай оқу жаттығу өтті. Адамзат баласы қуатты жойғыш ұшақтарды жасауды үйренгенмен, оны жоятын қаруларды да ойлап тапты. Олар зенитті зымыранды кешендер. Бейбіт күндері де күзетін тоқтатпайтын, әуе кеңістігін үнемі бақылауда ұстайтын қырағы құрылғылар. Саршағанда өткен бірлескен жаттығуға әуе шабуылына қарсы қорғаныс саласының барлық техникалары мен әскери бөлімдері жұмылдырылды. Осы оқу жаттығуға 8 құрама бір бөлім қатысты. Техниканың барлығы бізде әуе шабуылға қарсы қорғаныс әскерлерде қандай техника бар, қазіргі уақытта солардың барлығы қатысты. Зенитті зымыранды кешендер туралы ел арасында тамаша анықтама бар. Өзі де ұшпайды, өзгені де ұшырмайды. Яғни ұшқыштардың хас жауы. Тапсырмаға сәйкес аталмыш кешендерге 2 міндет қойылды. Біріншісі әуедегі нысан жарқырағыш авиациялық бомба. Екіншісі жақын биіктіктегі шартты қанатты ракеталарды көздеу. Азимуты 285C радиустағы қанатты зеңбіректі бүйірінен қағып түсіру тиіс. Бұған небары 15 секунд уақыт беріледі. Яғни қас қағым сәтте нысананы тауып, оны дәл көздеп, жою қажет. Қып-қызыл есеп. Есеп топ үшін жауапты жауынгерлік тапсырма. Высота 6. Скорость 200, цель одиночно приближается. Цель уничтожить. Расход 2. Саршаған даласына тізілген 6 зенитті зымыранды кешендердің бір-бірінен айырмашылығы қашықтығында, яғни алыс жақынды атып түсіру мүмкіндігіне байланысты. Ақтауда шоғырланған C-125 Печора зенитті зымыранды кешені төменгі биіктіктегі нысандарды атуға бағытталған. C-125 зенитті зымыранды кешені әуедегі және де жердегі судағы нысандарды жақын қашықтығы қашықтықта атып жойуға арналған зымырандық кешен. Ол зениттік зымырандық кешеннің тактикалық техникалық мүмкіндіктеріне келетін болсақ, алыс қашықтықта 35 шақырым, ең төменгі қашықтығы 20 метр болғандықтан жердегі нысанды жойып ататын жалғыз зениттік зымырандық кешен болады. Жылдамдығы сағатына 760 метрді құрайтын S-75 кешені ұзақтығы 56, биіктігі 35 шақырымға дейінгі нысанаға зымыран жіберуі тиіс. Вьетнам және таяу шығыстағы әскери ұрыстарға қатысқан. 1960 жылы Кеңес одағының әуе кеңістігін бұзып кірген ақштың U-2 барлаушы ұшағының көзін құртқан, көне де болса, аты шулы кешен осы.
өзге елдердің барлау ұшақтарына жол бермейтін қырағы техника күн өткен сайын өзінің қажеттілігін жоғалтқан жоқ. Бізде Қарағандыдағы әскери бөлімге берілген. Ал Куб кешені Алматыда, Круг П-18 кешені Аягөз қаласына қойылған. Ең жойқын саналатын заманауи С-300 зенитті зымыранды кешені Астана, Алматы және Шымкент қалаларының әуе кеңістігін қалтқысыз күзетуде. Ол бір мезетте 90 шақырымға дейінгі қашықтықтағы алтын санаға қатарынан 2 зымыраннан жібере алады. Өзге кешендерден артықшылығы нысананы анықтау, зымыранды дәлдеу жұмыстарын сандық есептегіш құралдар арқылы автоматты түрде жүзеге асырады. Суворов айтпақшы, оқуда қиын болса, ұрыста оңай болады деп. Ал біздің жеке құрамға ауыз біршілік болғандықтан барлық қойған тапсырмалар барлығына тапсырғандықтан жеңіл болған шығар. Ал өзім енді жауапкершілік жүктелген болғасын, әр сәтте атыс болған кезде осы зымыран сәтті ұшса екен, сәтті атылса екен деген толқулар әрине болады. Әр зымыранның атылу кезінде толқу болып, және де бір сөзге келтірілмейтін бір қасиетке толған. Тапсырманы сәтті орындау үшін әуе шабуылына қарсы күштер құрамындағы әскери бөлімдерден барлығы 1200 жауынгер Саршаған даласында бір ай бойы үлкен дайындықтан өтті. Достастық жауынгері 2015 бірлескен оқу-жаттығулары кезінде әуе қорғаныс күштері өзінің барлық мүмкіндіктерін паш етіп, шеберліктерін шыңдады. Жауынгерлік тапсырманы қадағалаған көрші елдің бақылаушылары да оң бағасын берді. Қойылған міндеттер толығымен орындалды. Жердегі және әуедегі нысаналар жойылды. Ең бастысы бұл оқу-жаттығу кезінде бірлесіп басқару, өзара қарым-қатынас жұмыстары пысықталды. Яғни әуе күштеріне қарасты әскери бөлімдердегі мамандар өздерінің кәсібиліктерін дәлелдеді. Біз көк аспан қуатты қолда екеніне көз жеткіздік. Кеміріп теорияны санасына сіңірген ұшқыштар тәжірибеде білгендерін іске асырып, кәсіби біліктіліктерін арттырды. Ең бастысы осы. Себебі қуатты техника кімде жоқ дейсіз, ал оны шебер басқаратын кәнігі мамандар санаулы. Өздеріне жүктелген тапсырманы ойдағыдай орындаған ұшқыштар Саршағандағы миссияларын тәмамдап, жетігендегі әуе айлағына оралды. Тапсырма ойдағыдай өтті. Қолбасшымыз мырза және қонақтар бәрі ырза болды деп ойлаймын. Біздің Қазақстанның ұшқыштары көрсеттік, әрдайым қай кез болмасын өзіміздің аспанымыздың, көк аспанымызды қорғауға әрдайым дайын екенін көрсеттік, білдірдік. Қазақстан әуе қорғанысы қуатты қаруларының мүмкіндігін көріп, мына бір шындыққа көз жеткізесің. Әуеде күшің мығым болса, жердегі жауды да құрп еткізбейсің. Бұл факт.